бесінші сынып математика кітабының олимпиадалық есебінен шығарамыз. Бізге берілген есеп мынандай. Бірден мыңға дейінгі сандардың көбейтіндісі неше нөлмен аяқталады деп сұраған. Мысалы, сан қай жағдайда нөлмен аяқталады? Кез келген санды онмен көбейткен жағдайда нөлмен аяқталады. Олай болса, біз 10 деген санды жазайық. Енді осы 10 деген сан неше деген сандардың көбейтіндісіне жіктеуге болады. Онды біз 2 көбейту 5 деп жіктесек болады. Яғни 5 деген санды кез келген жұпсамен көбейтетін болсақ, нөлмен аяқталады. Мысалы, 5-ті 4-пен көбейтетін болсақ, 20 нөлмен аяқталып тұр. 5-ті 6-мен көбейтетін болсақ, 30 нөлмен аяқталып тұр. Тағы да қандай жұпсамен көбейтсек болады? 5-ті 8-пен көбейтейік, 40 нөлмен аяқталып тұр. Сол сияқты 5-ті кез келген жұпсамен көбейткен кезде нөлмен аяқталады. Олай болса, біз бірде мыңға дейінгі сандардың ішінен 5-ке жіктелетін сандарды теріп жазамыз. Ал ендіше теріп жазайық 5-ке жіктелетін сандарды. 5-ті жазсақ болады, 5 дегеніміз 5 көбейту 1 деп жіктеледі. 10-ды жазуға болады, 10-ымыз 2 көбейту 5 деп жазылады. 15-ті жазсақ болады, 15-іміз 3 көбейту 5 деп жазылады. 25-ті жазсақ болады, 25-іміз 5 көбейту 5 деп жазылады. Тағы 30-ды жазуға болады, 30-ымыз 5 көбейту 6 мен жіктеледі. Келесі 35, 5 көбейту 7 деп осылай шексіз кете береді. Мыңға шексіз емес, мыңға дейін барады, себебі бізге мыңға дейінгі сандарды тап дегендіктен. Енді қараңыздар, 5-пен аяқталады. Бұл енді мына жерде мысалы бір нөлмен аяқталады, мынау екінші нөл, мынау үшінші нөл, мынамыз төртінші нөл, мынау бесінші нөл, мынау алтыншы нөл деп осылай мыңға дейін жазамыз. Бірақ та біз оның барлығын жазып отыра алмаймыз ғой, сондықтан біз мынандай формула арқылы шығарамыз. Біздің ең соңғы санымыз мың деп берілгендіктен мыңды жазамыз мына жерге. 5-ке жіктеп тұрғандықтан біз 5-ке бөліп береміз. Осы санымызды біз мынандай төртбұрыш жақшаға аламыз. Себебі бұл төртбұрыш жақша өзі бүтін бөлік деген мағынаны білдіреді. Бүтін бөлік. Қосамыз, келесі мыңды 5-тің 2 дәрежесіне бөліп береміз. Дәл солай тік жақшаға аламыз. Бұл бүтін санды білдіреді. Қосамыз, келесі мыңды 5-тің 3 дәрежесіне бөліп береміз. Дәл солай келесі 5-тің 4 дәрежесіне бөлеміз. Қосамыз, келесі мыңды бөлеміз 5-тің 5 дәрежесіне. Бұдан кейінгісі керек емес. Негізі мынау да керек емес. Мен қазір сіздерге неге керек еместігін түсіндіріп берем. Мысалы, мыңды 5-ке бөлетін болсақ 200 болады. 200 өзі бүтін сан, сондықтан біз бүтінін жазамыз. Мынау 2000 болып кетті. 200 қосамыз, 5-тің 2 дәрежесі дегеніміз 25. Мыңды 25-ке бөлетін болсақ 40. 40 өзі бүтін сан, сондықтан 40-ты жазамыз. Қосамыз, 5-тің 3 дәрежесі 125. Мыңды 125-ке бөлетін болсақ 8, 8 өзі бүтін сан жазамыз. Қосамыз, 5-тің 4 дәрежесі дегеніміз 625. Яғни мыңды 625-ке бөлетін болсақ 1 бүтін деп арғарай тағы сандар шығады. Бізге тек қана бүтін бөлігі керек болғандықтан біз 1 бүтінін жазамыз. Қосамыз, келесі 5-тің 5 дәрежесі дегеніміз 5-тің 5 дәрежесі 3125 шығады. Яғни мыңды 3125-ке бөлетін болсақ 0 бүтін болып кетеді. 0 бүтін, ендігі келесі сандарымыз болған кезде уже мыңнан асып кететін сандар болғандықтан, мыңнан үлкен сандар болғандықтан біз жазғанымыз жоқ. Себебі келесі сандарды жазбаған себебіміз осы. Барлығы 0 бүтін болады, сондықтан осы нөлмен тоқтатамыз. Ал енді қосатын болсақ, 200-ге 40-ты қоссам, 240,
оған 8-ді қоссам 248, оған 1-ді қоссам 249, 249-ға мен тоғыссам 240-тың өзі шығады. Яғни, 1-ден 1000-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі 249 нөлмен аяқталады.